Өңірде коронавирус індетінің таралуына байланысты карантин режимі енгізілгелі 5 айға жуықтады. Осы уақытта қоғамды толғандырған түрлі түйткілдің тарқауына Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен арнайы құрылған мониторинг тобы белсенді үлес қосты. 90-ға жуық мемлекеттік мекеме мен квазимемлекеттік субъектілердің қызметіне мониторинг жүргізді. Санитарлық талапты сақтамаған қоғамдық орындарды, азық-түлік пен дәрі-дәрмек бағасын қолдан қымбаттатқан кәсіпкерлерді анықтады. COVID-19 індетінің таралуына байланысты жарияланған төтенше жағдай мен карантин кезінде Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесі мемлекеттік органдармен, үкіметтік емес ұйымдармен, қоғам белсенділерімен бірлесе жұмыс атқарды. Базарлар мен ірі сауда үйлерінің, қоғамдық тамақтану орындарының, дәріханалар мен такси қызметіне мониторинг жүргізіп, санитарлық талапты сақтамау және бағаны қолдан қымбаттату фактілерін анықтады. Сапалы жол адалдық алаңы жобасы шеңберінде қалашылық жолдардың құрылысына қоғамдық бақылау орнатты. Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесі Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй қорын модернизациялауға бағытталған бюджет қаражатының жұмысын тұрақты негізде қадағалап отырады. Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесі білім беру саласында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу мақсатында мониторинг жүргізді. Мониторингтің негізгі мақсаты мұғалімдерге сыйлықтар, оқу жылының соңында мектептің қажеттіліктеріне қаражат жинау түрінде сыбайлас жемқорлыққа тәуекелдерін болдырмау. Облыстық арнайы мониторингтік топ төтенше жағдай кезінде блокбекеттерді айналып өтудің бірнеше фактісін анықтаған. Денсаулық сақтау саласында гуманитарлық көмектің бөлінуіне қоғамдық бақылау орнатқан. Барлығы 89 мемлекеттік мекеме мен квазимемлекеттік субъектілердің қызметіне мониторинг жүргізген. Алғашқы жарты жылдықта өңірдің көптеген медициналық мекемелерінің мемлекеттік сатып алуларына мониторинг жүргізілді. Бағаны көтеру және бір көзден сатып алу түріндегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталды. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметіне және облыстық денсаулық сақтау басқармасына оларды жою бойынша ұсыныстар жолданды. Өткен жылдың соңында құрылған облыстық ақпараттық ағартушылық штабының мақсаты қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті, парасаттылықты қалыптастыру, тұрғындармен сындарлы сұхбат құру, қоғамдағы ашықтықты қамтамасыз ету. 2020 жылдың 6 айында облыстық ақпараттық насихат штабымен 4300-ден астам адамның қатысуымен 44 кездесу ұйымдастырылған болатын. Олар біздің аудандарымызбен, жоғары оқу орындарының студенттерімен және оқытушыларымен, арнаулы оқу орындарының студенттер оқытушыларымен, түзету мекемелерімен, мемлекеттік органдармен және де әскери қызметкерлермен өткізілді. Штаб мүшелері коронавирус індетімен күрес кезінде билік пен халық арасындағы байланысты нығайту бағытында жұмыстануда. Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен арнайы мониторингтік топ түрлі салада қоғамдық бақылау орнату арқылы олқылықтарды анықтап, оларды жою бойынша жұмыс қарқынын үдете түспек. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.